Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгін міне жаңа оқу тоқсаны басталып жатыр. Сіздерге жаңа оқу тоқсанында сәттілік тілеймін. Бүгін біздер қазақ тілі пәнінен жаңа бөлімді бастағалы отырмыз. Бөлім атауы жеңіс күні ұлы ерлікке тағзым деп аталады. Ал сабақтың тақырыбы отан, оттан да ыстық. Дәптерлеріңізге жазып қойыңыздар. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаты, мәтін тақырыбы, сөйлеушінің дауыс ырғағы мен сөйлеу мәнері арқылы негізгі ойды анықтау. Екінші оқу мақсаты, оқшау сөздердің қызметін түсіну және ажырата білу. Бағалау критерийі, мәтін тақырыбы, сөйлеушінің дауыс ырғағы мен сөйлеу мәнері арқылы негізгі ойды анықтайды. Оқшау сөздердің қызметін түсінеді, ажырата біледі. Сонда бүгін оқушылар оқшау сөздермен танысатын болып тұрмыз. Оқушылар, сіздерге мынандай сұрақ ұсынып отырмын. Ұлы отан соғысы қай жылдары болды? Ұлы отан соғысы туралы не білесіздер? Неліктен бұл соғыс ұлы отан соғысы деп аталады? Сіздер ұлы отан соғысы туралы біледі деп ойлаймын. Сондықтан бұл сұрақтарға қиналмай жауап береді деп ойлаймын. Тапсырма. Мәтінді мұқият тыңдап, сөйлеушінің дауыс ырғағы мен сөйлеу мәнері арқылы алған әсеріңізбен бөлісіңіз. Негізгі ойды анықтаңыз. Біз майданда болдық. Елбасаң қан кешті. Тылда жүріп, көз жасымызды көл етті. Күн түн демей еңбек етіп, жеңіс үшін тер төктік. Осының бәрін біз тарих алдында, отан алдында, адамгершілік, намыс алдында ақ ниетпен азаматтық борышымызды өтеу үшін істедік. Сөйтіп, оны абыроймен ақтадық. Бұл жеңіс бізге арзанға түскен жоқ. Ел дегенде еңіреген ерлеріміздің қан майданда құрбан болғандар аз емес. Қол аяғын беріп, мүгедек болып қайтқан ерлеріміз де аз емес. Ұлы отан, туған елім, туған жерім, ұлы отан соғысының жалынына шарпылмаған біздің елде бірде бір сене жоқ. Соғыс қайғысы, соғыс мұңы әрқайсымыздың басымызда. Солдаттың сағынышы, ата-ананың қайғысы, жардың мұңы, бетінде сіздің көз жасы. Әрқайсымыздың басымызда өтті. Мен өзім 40 жыл қырғында тірі қалған жандардың бірімін. Сол сұрапыл қырғын соғыста еліміздің талай саңлақ батырларының, ақылды ерлерінің қаза тапқанын мен өзім көзімменен қан майдан көргем. Менен артық, менен батыр, менен ақылды жігіттер өліп кеткен көзіммен көргем. Олардың имандары жолдас болсын. Олар ұлы отанымыздың тәуелсіздік үшін жан, тәнін аямастан соғысты, тәуелсіздік үшін жан тәсіл етті. Имандары жолдас болсын. Құрметті оқушылар, жаңа сіздердің тыңдаған бейне материалдарыңыз Совет одағының батыры Бауыржан Момышұлының ұлы отан соғысы туралы айтқан тебіренісі еді. Енді келесі тапсырма, мынандай тапсырманы орындаймыз. Тыңдаған мәтін бойынша мәтінге ат қояды, негізгі ойды білдіреді, өз әсерімен бөліседі. Осы кестені толтырасыздар. Дескриптор мәтінге ат қояды, сөйлеушінің сөйлеу мәнерін ажыратады, өз әсерімен бөліседі, негізгі ойды анықтайды. Құрметті оқушылар, мана сабағымызда айтып кеттік. Бүгін біздер сабақ мақсатына сәйкес
оқшау сөздер туралы түсінік алатын боламыз. Олай болса, мына бейне сабаққа назар аударып, мұқият тыңдап алыңыздар. Бәрекелді, өркенің өссін балам. Демек, кітапханаға ертең барамыз ғой. Өзі осында келген шығар сірә. Сен әуелі ойыңды жинақтап ал. Берілген сөйлемдерді оқыған кезде, бәрекелді, балам, демек, сірә, сен, әуелі деген сөздердің дауыс ырғағы арқылы ерекшеленетінін байқаймыз. Сөйлемде ойды нақтылай түсіп, сөйлемдегі басқа сөздермен синтаксистік қарым-қатынасқа түспей, мағыналық қарым-қатынаста болатын мұндай сөздер оқшау сөздер деп аталады. Оқшау сөздер қандай мақсатта қолданылады? Оқшау сөздердің қандай түрлері бар? Олардың ерекшелігі қандай? Оқшау сөздер айтылған ойдың кімге, неге арналғанын. Балақай, сурет сала білесің бе? Айтушының көзқарасын, меніңше бүгін жаңбыр жауады. Көңіл күй сезім толқынысын, апырай сөзің сүйектен өттау, білдіру мақсатында қолданылады. Оқшау сөздер мағыналық белгілермен жасалу жолдарына қарай қаратпа, қыстырма, одағай сөздер болып бөлінеді. Сөйлемде айтылған ойдың кімге арналғанын білдіру, не оған басқаның назарын аудару мақсатында қолданылатын сөз немесе сөз тіркесін қаратпа сөз дейміз. Қаратпа сөз сөйлемде басқа сөздермен грамматикалық байланысқа түспей, ерекше әуенмен айтылады. Мысалы, жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сымбат. Түсіндім, қалқам, өзім ақ айтайын. Тыңдап отырмын, айта бер қарағым. Сөйлеушінің айтылған ойға әртүрлі қатынасын білдіретін, сөйлемдегі басқа сөздермен грамматикалық байланысқа түспейтін оқшау сөздер қыстырма сөздер деп аталады. Қыстырма сөздер оқшау тұрып, айрықша интонациямен айтылады. Қыстырма сөздердің негізгі мағыналық топтары мынадай. Адамның көңіл күй сезімін білдіреді. Абырой болғанда, амал қанша, бақытына қарай, тағы басқа. Долбарлау, шамалау, сенер-сенбестікті білдіреді. Сірә, мүмкін, тегі, бәлкім, кім біледі, тағы басқа. Ойдың кімнен, қайдан екенін білдіреді. Меніңше, оның ойынша, тағы басқа. Бұрын айтылған пікірді күшейтумен нақтылау мәнін білдіреді. Атап айтқанда, сөйтіп, қысқасы, демек, тағы басқа. Айтылған пікірдің ойдың ретін, тәртібін білдіреді. Біріншіден, екіншіден, бір жағынан, ең әуелі, ақырында, тағы басқа. Оқушылар, біздер оқшау сөздер туралы түсінік қалыптастырдық. Олай болса, сіздерге мынандай тапсырма беріледі. Берілген сөйлемдерден оқшау сөздерді тауып, астын сыз түрлеріне ажырат. Ол сөйлемдер сіздерге мына жерде көрсетілген. Сабақтың соңында мына рефлексия парағын толтырамыз. Сабаққа дейін білгенім және сабақтан кейін білгенім. Үйге тапсырма, көркем шығармадан оқшау сөздерге 5 сөйлем жазып, түрлеріне талдау жаса. Ережені қайталап оқып, жадыңа сақта. Үйге берілген тапсырманы және сабақ барысында берілген тапсырмаларды Google Class курсында орындап, сонда орналастырасыздар. Немесе WhatsApp желісі арқылы менің нөміріме жолдайсыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.